Қазір жер-жерде жол жөндеп, асфальт төсеп жатқандар көп. Былтырғаны тақтайдай тегіс етіп кеткен орынды қазір қайта келіп жамап жатыр. Өйткені салған төсеніш бір жылға да шыдамай жарылып, опырылып қалған. Ал оны қадағалап, қабылдап алатын мамандар тапшы көрінеді. Ол тұрмақ, асфальт төсеуге икемі бар жұмысшылар да саусақпен санарлық. Құрылыс компаниялары бұларға үйіп төгіп ақша төлеуге дайынбыз дейді, тек қуана келісіп, құлшына кірісіп жатқандары жоқтың қасы. Әйтеуір биыл 3000 шақырымнан астам жолды жаңартамыз деп жатыр министрлік. Жаңадан төсіліп, қолданысқа берілетін де бар. Тек олардың қанша уақытқа шыдас беретінін қазір ешбірі дөп басып айталмайтын шығар. Жол сапасын тексеріп жатқан азын-аулақ маманның өзі кепілдік бере алмайды. Күніне жүздеген емес мыңдаған көлік ары-бері қатынайтын қазіргі мына жолдың жағдайы осы көлемі жатқан кісіні жасыратын шұңғырдан жеңіл көлік түгілі жүк көліктің өзі өтуі қиын. Жанға бататыны бұл жағдай Астанада жыл сайын қайталанады. Жолдың жайын шүрген білет, шорт Астанада жол белгіленген талаппен салынбайды, қажет кезде тазаланбайды, айта-айта алдайды, мына біздер қартайдық дейді. Бүкіл Астананың жолдарына жол нашар, жолдарын істеу керек. Ямышын жолдарды тоже істеу керек. Люктің бәрі төмен түсіп кеткен Астананың. Дүңгіліктерге зиян, машина қалда ойна зиян. Бұның бәрі қаншама ақша тұрады. Жолдар вообще бітті. Рас айтам. Қыстан кейін вообще бүкіл жер тесіліп жатыр. Мен кеше Астананың шетінде сыртында жүргем. Ол жақта жол деген жоқ вообще негізі. Қарамасаң машинаң тесікке кіріп кетеді. Көлік жүргізушілер ғана емес, жаяу жүргіншілерден де маза қашқан. Себебі тротуарлар қопарылып жатыр. Бұл да жыл сайын жөнделеді. Төсеніш кірпіштер сапасыз көрінеді. Мына көшемен жаяу жүрсең, өкпеңді шүреді. Көлікпен жүрсең, дөңгелегің түсіреді. Тағы баллон ауыстыруыма тура келеді. Ойдым-ойдым жол темір тұлпарды тоздырып болды. Енді салдырап сүйе қалама деп қорқам. Мен секілді жүйкесі шығарғандар жетерлік. Жылда жол құрылысы үшін бюджеттің қыруар қаражат қаралады, бірақ еш нәтиже жоқ. Жауаптылар құрылысқа пайдаланған битумның сапасы нашар, ал мұндай материал ұзаққа шыдамайды дейді. Өрескел кемшіліктер бізде мына асфальт бетон жамылғысының қалыңдығы сәйкес келмей жатады. Тығыздығы мен суға қанықтылығы осы стандарт талаптарына сәйкессіздік болып жатады. Сөз тапқанға қолқа жоқ, сапаның жоқтығын маман тапшылығына теңеді. Сонда тендерді ұтып жол төсеп жүрген компанияларда кім істеп жүр? Сөздерінше арнайы техниканың жүргізушілері 500 000 теңге жалақының өзін аз санайтын көрінеді. Қазіргі таңда керек машинист, автогрейдер машинисті, жүргізушілер, геодезистер, осы техникалық мамандықтар қазір жетіспеушілікте. Мердігер мекемелер жақсы қаражат жалақы қойып жатыр, бірақ алайда маман жоқ. Қазір жол активтері сапасының ұлттық орталығы көлік министрлігінің тапсырмасы бойынша еліміздегі барлық асфальт бетон зауыттарына тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Компания сарапшылары осы маусымда жол құрылыс материалдарының республикалық желіден 10 000 сынамасын және жергілікті жолдардан 30 000 сынама алып зерттейді. Мәселен, былтыр тексеріс нәтижелеріне сай мердігер ұйымдар өз қаражат есебінен 4,1 млрд теңге сомасына жұмыстарды қайта жасады. 4 айдың қорытындысы бойынша осы күнге дейін көптеген біраз өңірлерде осы оңтүстік өңірлерде осы жөндеу жұмыстары басталып кетті. Сол жақтардың барлығына осы біздің филиал мамандарымен 1,5 000 инспекциялық жол жұмыстары ұйымдастырылды және 2 000-ға жуық жол құрылыс материалы іріктеп алынып зертхана сынақтан өткізілді. Айта кетейік, биыл елімізде 3100 шақырым республикалық маңызы бар жолдарды қайта жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның 1900 шақырымы биыл пайдалануға берілмек. Жаңадан салынған жол тақтайдай теп-тегіс болу керек. Ал біздегі жолдар керісінше салынғаннан соң жылға жетпей шұрық тесігі шығады. Яғни құрылыс талаптары тәртібі сақталмайды. Оны қадағалап қайта қалпына келтіріп жатқанын көрмейсің. Зардабын тартатын халық. Еліміздің қай жолында болмасын шұрық тесік бар, алайда одан қаншасы зардап шекті белгісіз. Жолдар жөнделіп бітем дегенше жүргізушілерге сақ болып жүре тұрудан басқа амал жоқ. Қорыта айтқанда Қазақстан инфрақұрылымына жаңа серпін қажет. Дәрібек Бақытбек, Бауыржан Жолдыбалин, Сараптаймыз.